Перу халқының есін шығарған алапат су тасқыны елдің археологиялық нысандарына қауіп төндіріп тұр. Табиғи апат кесірінен 50 күні ескерткішке нұқсан келді. Соңғы мәлімет бойынша селдің салдарынан 97 адам көз жұмған. 10 мың тұрғын үйлерін тастап, арнайы орталықтарды паналап жүр. 200 мың ғимарат қирап қалды. Елді осының алдында ғана қуаңшылық жайлаған болатын. Ал синоптиктердің болжамы көңіл көншітпейді. Олар нөсер әлі кемі 2 апта жауады деп отыр.